Достар, бүгін біз брейнроттарды судың астынан құтқаратын боламыз. Ендеше біз видеоны бастайық, достар. Достар, қараңыздар, менің қолымда қармақ бар, мінекей. Мен балықты аулағандай, дәл солай мен брейнротты аулайтын боламын, қараңыздар. Мына келеміз. Хоп, басамыз да және брейнрот аламыз. Қараңыздар. Хоп, түсті. Енді біз мына жерде бүйтіп істейміз. Басамыз экранды және кеттік. Менің базам мына жерде тұр. Брейнротты әкеліп қоямын. Ақшаларын жинап аламын. Достар, қараңыздар, менде 797 доллар, 797 мың доллар бар. Енді біз барамыз да мықты бірдеңе сатып алайық. Так, қармақ қаяқтан сатады екен? Міне, міне, достар, мына жақтан қармақ бар. Осы жақтан біз қармақ сатып алатын боламыз. Так, болды, бізде 250 мың доллар тұратын қармақ бар. Енді біз мына жақтан келіп күшімізді дамытамыз. Дамыттық. Енді кеттік, достар. Хоппа дейді. Ема. Йо, достар, қараңыздар. Почти легендарный құттай қалды, достар, бізде. Басамыз, басамыз, басамыз. О, бізге та-та-та сахур берді. Брейнротымызды әкеліп мына жерге қоямыз. Және сразу, достар, бұны дамытып тастаймыз. Дамытып тастаймыз, достар. Бізде уже біз ол 1700 доллар береді. Ақшаларды жинаймыз. Енді келіп тағы да брейнроттарды аулаймыз. Так. Ай. Лақтыр. Ай, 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 достар, құтты жетпей тұр. Кеттік, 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 кеттік. Бас, бас, бас. О, бізде тағы да тата сахур, бірақ 1500 доллар береді бұл жолы. Так, алып аламыз. Мына жақтан брейнрот сұрап қарайықшы мына үйден. Брейнрот берші. Мынаны берші, пожалуйста. Мынаны берші. Так, достар, мынау бере ма екен бізге, бермей ма екен? Жақсы, бермесе, біз кеттік, өзіміз аулай береміз. Тұрамыз да лақтырамыз қазір. Мә, достар, жай лақтырып қалдым мен дейтін. Өте жай лақтырып қалдым. Тартамыз. О, бізге басқа брейнрот түсті. Бандито, варанит дельфини дейді. Қоямыз. Ақшалар жинаймыз. Және де мынаны дамытамыз. Дамытамыз, достар, қараңыздар. Бізде 3200 доллар береді. Ақшалар жинаймыз. Келеміз да, енді достар, жақындап тұрып алайық. Хоп! Мә, достар, өте-өте жай лақтырдым, бірақ эпический зонаға жетті. Давай, тартамыз, тартамыз. Тартамыз. Не түсті бізде? Дым түспеді ма, не? Достар, дым түспеді бізде. Так, онда бар ғой. Не істесек болады, достар? Жақтан күшімізді дамытып жіберейік та. Енді лақтырып қарайықшы, достар. Бізге дейтін ема легендарный зонаға жету керек, достар. О, до конца апардым. Ема, легендарный құттай, достар, құттай жетпей тұр. Так, так, тартамыз, достар, тартамыз, тартамыз, тартамыз. Балерина капучино түсті, достар, бізде. Балерина капучино. Енді брейнротымызды әкеліп мына жерге қоямыз. Так, енді ақшаларын жинап алайық. Хоп, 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 ақшаларын жинаймыз. Бізде перерождение жасауға болады, кеттік, жасайық. Ема, 0 теңге болып қалдым енді. Ақшаларын жинаймыз. Енді барып біз жасай береміз немізді. Балық аулауымызды жасай береміз. Яғни брейнроттарды аулаймыз, достар. Мына жақта керісінше бәрі. Так. Хоппа. Ей? Неғып? Лир, лир, лар, ла. Сатып жіберейік, достар. Сатып жібереміз өйстіп. Дұрыстап. Не үшін, ей? Дай лақтырайық. Достар, қараңыздаршы, не үшін мынандай болып қалды ол? Өте жай болып қалды. Мен дейтін перерождение жасаған екенмін ғой, достар. Бәсе, не үшін жай деймін? Так, келіп брейнроттардың ақшасын алып аламыз. Ақшаларды алып аламыз. Достар, менде қараңыздар, 1 миллион доллар болды. Енді барамыз да, біз дейтін келіп нан сатып аламыз. Крисман Рот дейтінді сатып алдық, достар, біз. Өте мықты қармақты сатып алдық, достар. Енді келіп біз ақша жинаймыз мына жақтан. 250 мың долларға біз келіп өзіміздің күшімізді дамытамыз. Дамытамыз. Енді, достар, лақтырып көрейік, давай ма? Лақтырамыз. Ай. Эпический зонаға. Жо, жо, керек емес. Дай, дұрыстап лақтырайық. Екі де үш. Жо, жо, дұрыстап лақтыру керек, достар, бізге. О, кеттік, лақтыр. Жетпеді, жетпеді бізде, достар, жетпеді. Так, тартамыз, тартамыз. Опа, чимпанзини бананини деді. Алып алдық, достар, біз. Әкеліп қоямыз. Брейнроттардың ақшасын жинап аламыз. Менде 644 мың доллар бар. Енді келіп біз дейтін аяқтан күшімізді дамытайық. Дамытамыз. Хоппа. Енді, достар, біз легендарный зонаға жететін шығармыз, иә? Так, лақтырамыз. О, достар, легендарный зонаға жеттік. Так. Бас, бас, бас. О, Трумелина, Тручина дейді. Қоямыз. Қанша береді? 7200 доллар береді екен. Так, мына жақта мың мың береді да. 12 амбалабуды алып алайық. Так, сосын мынаны алып алайық. Мынаны алып алайық. Мынаны алып алайық. Осыны да алып алайық. Мынаның бәрін апарамыз да, біз сатып жіберетін боламыз. Так, сатамыз. Сатамыз. Так, тут сахур тоже сатамыз. Мынаны тоже сатамыз. А, мә, мына нем екен ғой, қармағым екен ғой, құрсын, байқап тұрған жоқпын мен оны, достар. Так, енді біз мына жақтан келіп, иә, ақша жинап алайық. 1,1 миллион 700 доллар бар. Енді келіп күшті дамытып жібереміз. Дамыттық. Енді кеттік, біз лақтырайық. О, лақтырдық. Не түседі екен, достар? Тартайық, давай. Тартамыз. Не түсті? Мә, дым түспеді ма, не? Жақсы, онда қайттан лақтырамыз. Не түседі екен? Давай, давай, тарт, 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 тарт. Ей? Ой, фиши дейді. Сонда бұл не зат? Так. Достар, қараңыздар, мен дейтін базамның эма несін ауыстырамын. О, қараңыздар, мен базам алтын түсті болып кетті. Так, келесі бізде, так, үшінші перерождение жасау керек. Жасаймыз. Және мына жақтан брейнроттардың ақшасын алайық. Аламыз. Ой, ой, қайда кетіп кетті менің адамым? Ой. Так, келеміз да. Үшінші перерождение жасау керек та әлі. Так, аламыз. Мына жақта не заттар бұлар? А, ой, сатып алады екен. Мына жақта skip дейді, 10. Так, индекста не бар екен, достар? Қарайықшы, астыға түсіп, ең астына. Мынандайлар бар екен. Аха. Енді кеттік, достар, біз балық аулауымызды жалғастырайық. Опа. Мә, достар, мен перерождение жасаған екенмін ғой. Күшімізді дамытамыз. Ал менде 45 күш бар. Енді лақтыратын боламыз. Хоппа. Лақтырдық, легендарный зонаға түсті бізде. Так. Тартамыз. Мынау кішкене, достар, қиындап жатыр екен. Опа. Так, сливина дейді. Бомбардино дейді. Так, әкеліп қоямыз. Менде 1 миллион теңге бар, иә. Так, мынау қанша береді? Ана, мынаны дамытайықшы, достар, кеттік. Дамытамыз. И бізде 10 мың доллар береді. Ақша жинаймыз. Жинаймыз. О. Менде уже 1 миллион теңге болды. Так. 2 миллион керек, достар, бізде перерождение жасау үшін. Жинаймыз ақша. И? Достар, адамның артына барайықшы. Ема, достар, қараңыздар, маған біреу каркер каркур берді. Қанша береді? Достар, барып қарайықшы. Так, барып қоямыз брейнротты. Қараңыздар. А, ой. 2500 береді екен ғой. Мен 250 миллион береді деп ойлап тұрмын ғой, достар. Так, жинаймыз ақшаларды. Енді біз дейтін, иә, барып қайттан балық аулайық. Аулаймыз. Так, хоп, легендарный зонаға түсті. Ема, қақ ортасына түсті ғой еще. Тартамыз, тартамыз. Бізде, а, мынау түсті. Мынау дейтін 5000 доллар беретін бе еді? Қанша беретін еді? А, 2800 береді. Так, ақшаларды жинаймыз. Перерождение жасаймыз. Не келіп біз мына жақта сатып алайық. О, достар, қараңыздар, менің новый базам. Достар, осымен сіздерге видео ұнады деген ойдамын. Видео ұнаса, ана тіркеліп, видеоға лайк басып кетейік. Ендеше, сіздермен болған мен, Иброкс. Давайте, достар.